Рашистлер Азовстали заводы заптетілмесі бойынша операция башлатты. Ама Украина аскерлері оларға қаршылық көстере. Бұны Мариуполь елбашысының меслячысы Петро Андрющенко білдірді. Ижгалжылер авиация ве артиллерияның атеш ачып, завод ічіне сұрып кірмеге тұрыша. Украин арбелері қыршавда бұлынғанны бақмадан душманға қаршылық көстере. Азов полкының аскерлері пайлашқан видеода олар қаршы ұжымны керчеклештіріп, рашистлеріні чекілмеге мәжбүр етті. Шымда Азовстали заводында Иляч, аш ве арби едеклер қытлығы дұйылмақта. Баштапта қайд еткенлеріне көре, Эвелсі Мариуполь шеріне арби едеклер, бақ васталары ве илячлар теслим етілейді. Ама бойлы мәлуматтар қатылған сон, бұны япмаға имкансыз олды. З метою встановлення повного контролю над містом та придушення спротиву українських захисників і захисниць застосовує стратегічну авіацію. Зважаючи на заходи з евакуації місцевих жителів, слід очікувати нарощування вогневого впливу найближчим часом. Донецк юнелішінде душман бар кучына, рубіжна шиырна заптетмекі чун сарфеті. Шымдылік еңдешетлі урушлары Донецк ве Луганск вилайетлерінде юрсетілмекте. Баштапның есапламаларына көре кечкен кун Буджебе қысмында Украин арбелері 18 душман ұжымына ұрып қайтарды. Бұның нәтижесінде ижгалжылерінің 13 танкі, 8 артиллерия системасы, 27 зырхлы машинасы, 2 махсус мундис машинасы ве 5 рабасы жоқ етілді. На Лиманському напрямку підрозділи ворога намагалися закріпитись в районі населеного пункту Олександрівка. На Бахмутському напрямку окупанти вели штурмові дії у напрямку населеного пункту Оріхове та в районі населеного пункту Комишуваха. Успіху не мали. На Курахівському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку населеного пункту Мар'їнка. Рашистлер инфраструктураны йок этмек ве инсанларыны қорқытмақ үчін Миколаев вилайетінің артиллерия системаларынен ұжым етті. Бұны пивдің оператив командалығында білдірділер. Ижгалжылер вилайетіні тоқтамадан ұжым етіп инсанларға қаршы рухи басқы япы. Олар ерлі сәкінлер атышлар себебінден өлмектен қорқып, рус дүниясыны қабыл етежегіне ұмыт етті. Жевап оларақ Украин арбелері душманына 100 кере авиация ве артиллерия системаларынен ұжым етті. Бұның нәтижесінде 50-ден зияде ижгалжы ве душман техникасы жоқ етілді. Шусырада Херсон сәкінлері рашистлерге қаршы наразылық білдірмеге девам етті. На Херсонщині окупанти усвідомили, що скочили у законодавчу пастку із псевдореферендумом та включенням області до складу Росії. І поки колаборанти від фейкової влади вишукують способи узаконити незаконно, на вулицях тимчасово окупованого Херсону з'являються українські прапори, як свідчення того, що населення не сприймає нав'язані ворогам символи, владу, спосіб життя. Рус ракетасынан патлама далғасы Одессадаки Воронцов сарайына зарар кетірді. Шиыр елбашысы қайд еткеніне көре, 19-шы асырға айыт бинаның пенжере жамлары қырылды, япыштырма орнек элементлері ве дамы зарар көрді. Одесса кемиеті шиыр меркезіні дүния мирасының жедвеліне кірсетмек үчін керекли весіқаларын азырлай. Я хочу еще раз сегодня обратиться к мировому сообществу, к международной организации ЮНЕСКО, о внеочередном рассмотрении вопроса и принятии нас, Одессы, во всемирный список ЮНЕСКО. Это нам необходимо для того, чтобы сохранить наше культурное наследие не только для города Одессы, но и для всего мира. Русияге қызмет еткен 13 шетел журналистіне Украинаға кірмеге ясақланды. 100 000 фейк аккаунтларын идаре еткен рус ботафирмасы ве ялан хабарларын тарқатқан башқа менбалар блокланды. Бұны Украина телекесілік қызметінде білдірділер. Бұнен бәрі Қырымда бұлынған реберлерден вазифелерін алған рус мақсус қызметлерінің агентлер группасы мейданға шығарылды. Бұл группа рус парасына интернетный шариаты оларақ чалышқан сақты журналистлер ве экспертлерден ибарет еді. Через свои публикации пропагандисты навязывали прокремлевские погляды на події в Украине. Маніпулятивні матеріали подавали у вигляді нібито аналітичних оглядів та інтерв'ю з так званими лідерами думок. Найбільшу активність розвивали напередодні офіційних міждержавних зустрічей, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені. Встановлено, що діяльність мережі координував з Криму головний редактор, який позиціонував себе як політолог та експерт з енергетичних питань.
Сам він неодноразово поширював кремлівський контент через популярні телеграм-канали. Наразі зловмисник переховується на тимчасово окупованій території, але слідчі СБУ заочно повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів. Конушма кечун саба РТФ-ден хырсызла 5 сааттан соң азат еттілер. Рус ковечілері Ақияр жеварандаки бұйық Мускомия көйінде яшаған қырым татары Назим Мурадасиловна белі олмаған йонелеште алып кетті. Қырым бірдемлігінде хабер еткенлеріне көре, ешгалжілер еркекнің евіне 2 микроавтобуснен келді. Ковечілер евічіне кірмеген Назим Мурадасиловның сой соплары айтқанына көре, еркек шаат олырақ сорғуға чектірілді. Аманасылда бачерчевесінде олғаны белі дегел. Назимның ағасы Ниязиге жума күні олажақ сорғуға даветнаме берілген. Ақияр Сакина арабасына рус нацистлерінен зет тимсалинен белгілеген КГБ қадиміне шамар ұрғаны үшін жазаланды. Ижгалжелер 36 яшында олған еркекні мартының башында тұтты. Бұндан әвелсі еркек парковкада зет тимсалинен белгіленген машинаны көріп, оның сайыбыны тапмақ үшін түкенға кірді. Сонра арабаның сайыбы 69 яшында КГБ ФСБ ветераны олғаны белгілі олды. Ачуланған еркек арабаның сайыбыны рашизм тимсалі қолланылмасы себебінден тақбих етіп, еркекке шамар ұрып оны итеді. Ижгалжілер таққачылары еркек КГБ ветеранны сиясе нефрет ве душманлық себебінден ұрғанны белгіледі. Ижгалжілер еркекні 200 саат девамында ичтимай ешлеріні япмаға ве 140 бен рубле зарару демеге мечбур етті. Хизбут Тахрир давасы бойынша ақланған екене сиясе мабус Эрнес Аметов кенеде апске алынды. Бұны Қырым бірдемлігінің журналистлері хабер етті. Эрнес Аметов сөзде 2-ші Бақчысарай давасынан мабус ола. Аметов Илксефер 2017-сі октябрь айында Бақчысарайда күтлеви тінтувлерден соң да 7 қырым татарынен берабер тұтылған еді. 3 ел девамында Русия СИЗОсында тұтылды. 2020 сенесі күзде ижгалжелер махкемесі избатлар йоқ деп оны махкеме салонындан азат етті. Хизбут Тахрир фырқасына аляқасы олғанында қабатланғанлар арасында обырынжы ақланған кіші еді. Бұл сене март айында ижгалжелерінің апелляцион махкемесі бұл қарарыны ляғо етіп, дава яңыдан бақылмасы үшін Русияның Дженюби Арви махкемесіне йоллады. Ижгалжелер Эрнес Аметовна кенеде терроризм ве Русияда акимиетні кучнен запт етмен тулуында қабатлай. Украинаны федакарча қорчалағаны ве Украин халқына садық олғаны үшін мукафат. Украина президенті Володимир Зеленскийнің ферманынен уйкен лейтенант Меджид Абдулгафаровқа жесаретлік үшін 3-ші басамақ орден берілді. 2014 сенесі Қырым ижгал етілген соң Меджид Бақчысарай районындаки мектепні бітіріп Одесса Арби университетіне кірді. Біраздан Украина жөнібінде қызмет еті башлады. Жен башлағанындан берілі Меджид ең телекелі жебе қысымыларында Украинаны қорчаламақта. О туған Қырымның ижгалден азат етілгенінден соң Бақчысарай соқақлары бойы кезмеге арзу етеді.